Қазақстанның даму банкі өңдеу өнеркәсібіндегі жобаларды несиелендіруге 50 миллиард теңге бөліп отыр. Қаражат Нұрлы жол жаңа экономикалық бағдарламасы аясында ұлттық қордан бөлінді. Мемлекеттік қолдау арқасында әрі кәсіпкерлік субъектілері үшін тиімді шарттармен несие алу мүмкіндігі бар. Қарыз сомасы 200 миллион теңгеден 5 миллиардқа дейін. Мерзімі 10 жылға дейін. Негізгі қарыз сомасын төлеу бойынша жеңілдікті кезең 2 жыл. Сыйақының атаулы мөлшерлемесі жылына 6%-дан артық емес. Несиені Даму банкімен келісім шарт бекіткен екінші деңгейдегі кез келген 13 банктың бірінен алуға болады. Бағдарламаға қатысушылардың қатарында Қазақстан Халық банкі, Казкоммерцбанк, Сбербанк, Нұрбанк, Банк Центр Кредит, Цеснабанк және басқа да екінші деңгейдегі банктер. Бұл ретте қаржының мақсатты жұмсалуын Даму банкі қатаң қадағаламақ. Серіктес банктер бөлінген ақшаны несиелерді қайта қаржыландыру, шетелдік валюта сатып алу, немесе акцизделетін өнімдерді өндіру мақсаттарына жұмсай алмайды. Сонымен қатар жартылай мемлекеттік, немесе жартысынан көп үлесі мемлекетке тиесілі ұйымдар, немесе олардың құрылтайшылары ұлттық компаниялар мен холдингтер болып табылатын компаниялар бағдарламаға қатыспайды. Басты мақсат еліміздің экономикасының қуаты өңдеу өнеркәсібін өркендету. Индустриялық даму Қазақстанның Даму банкімен бірге.